жарықты қосшы. Дұрыс болды. Рахмет. Қайта саған рахмет. Шағымды жеткізіп, жөндеп жатырсың. Білесің бе, мен бірінші рет апатқа ұшырадым. Мұндай жағдай ерте ме кеш пе болуға тиіс. Бұдан сабақ аласың. Ұшақсыз не істерімді білмеймін. Ұшақ қатты зақымданбаған. Маған сен. Мұнда неше түрлісі болады. Жөндеуге келеді. Жақсы болар еді. Алда әлі ұзақ жол бар. Не жайлы айтып тұрсың? Үйіне қайтайын дедің бе? Өз жұмысымды бітірдім. Ал жарыс ше, мен сенің ұшқаныңды көрдім. Қолыңнан келеді екен. Бірақ сынақтан өт алмадым. Ұшағымды қиратып ала жаздадым. Тоқтай тұр, сен сонда жарысқа қатысып, көбі армандайтындай өнер көрсете тұра, бәрін тастап кетпекпісің? Жоқ, олай емес. Бәрі бір қолымнан келмеді ғой. Ұшақты мен жөндей, ал жарыс ше? Бұл жай ғана жарыс. Білесің бе, мен кішкентайымнан бұл жарысты көріп келем. Сен не жайлы айтып тұрсың? Жай. Сенің де ұшқыш болғың келеме? Сенің орныңда болсам, олай берілмес едім. Сен де қатысып көрсеңші. Әкем маған ұшуға еш қашан рұқсат бермей. Мұнда күнде апаттық жағдайда ұшақтар келеді. Және кішкентайымнан ұшақтарды жөндеймін. Бірақ штурвалға отыра алмайым. Кешір. Ештең етпес. Оңай берілме. Тағы бір мүмкіндік болса ғой. Кім іздесе сол... Тоқта. Мынау, сенде қайдан жүр? Бір танысым берген. Саған ойлануға уақыт берем. Алғыс ретінде мына тұмарды ал. Алтын қанат? Танысым? Сен алтын қанат жарысының 5 дүркін чемпионымен танысың ба? Чемпион? Менің бұған уақытым жоқ. Былай істейік. Кеш боп қалды, осында қон. Ұшақтанға дейін дайын болады. Айтпақшы, сенің танысың жақын жерде тұрады. Арғырай не істейтінді өзің шеш. Рахмет, саған қарыздармын.